Бүгін сағат 12:45-те Орал-Атырау тас жолының 3-ші шақырымында жол көлік оқиғасы болып, бір адам қаза тапты. Төрт адам түрлі дене жарақаттарын алған. Лада Гранты мен Тойота Камри маркалы автокөліктің қатысымен тіркелген жол апаты салдарынан екі көліктің де күл-талқаны шыққан. Жол апатынан оқиға орнында қаза болған Лада Гранты маркалы автокөлігінің 1981 жылы туылған жүргізушісі мәйітханаға жеткізілген. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші бөлігі бойынша тергеу амалдары басталды. Аталған факті бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды.